Армысыз көрермен, эфирде Күндерек бағдарламасы, студияда Алиса Аманова. Рика телеарнасы сіздерге 12 мамырда болатын мәдени іс-шаралар мен премьералар туралы ақпарат ұсынады. Бүгін медбикелердің ынтымағы күні. Қырым соғысы кезінде санитарлық отрядты ұйымдастырып, басшы болған ағылшын медбикесі Флоренс Найтингейлдің туған күні құрметіне орай аталып өтіледі. Әр екі жыл сайын халықаралық Қызыл Крест және Қызыл Жарты Ай қозғалысы ең үздік медбикелерге Флоренс Найтингейл атындағы үйлі медаль тапсырады. Бүгін Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті атындағы Саябақ және мәдениет үйінде сағат 20:00-де 80-ші жылдардағы ретро әндер, үрмелі аспаптар, оркестрі мен би кештері өтеді. Сондай ақ облыстық планетарий жанындағы бөлмесінде ғылыми танымал дәрістер жалғасын табуда. Жұлдызды аспан көгінде «Мир звезд», «Мифы и легенды», «О звездном небе» атты тақырыпта дәрістер жалғасын табуда. Бүгін Алия патриоттық тәрбие беру облыстық орталығында сағат 11:00-де бастау алатын Ақтөбе орта мектебі мен Қобда қазақ орта мектебінің қатысуымен Алия музейінде экскурсия өтеді. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Моя девушка» – монстр фильмі. Басты рөлде Энн Хэтуэй. Фильмнің басты кейіпкері Глория бір сәтте жұмысынан да сүйікті жігітінен де айырылады. Депрессияға түскен кейіпкеріміз ащы суға салынып кетеді. Өмірінің құрдымға кеткенін сезінген Глория өз-өзіне келу үшін туған жері Нью-Йорк қаласына баруға бел буады. Туған жерінде достарының көмегімен жаңа өмір бастауды жоспарлаған кейіпкеріміз Нью-Йоркте жүрген құбыжықпен байланысы барын сезеді. Яғни құбыжық Глорияның көңіл күйін қайталайды. Мегаполисті құртпақ болған құбыжықтың жоспары іске аса ма, фильмнен көре аласыздар. Ты помнишь хоть что-то из того, что было вчера? Я разоткровенничалась, да? Сказала, что на самом деле ты не в отпуске. И что год уже не можешь найти работу. Что парень тебя бросил. Ты стала просто невыносима. Что? Я собрал твои вещи, они в спальне. Что? И что вернулась сюда, потому что у тебя кончились бабки. Какие еще плохие новости? То есть ты... вообще ничего не помнишь? Беспрецедентный размах бедствия. Знаешь это чувство, когда видишь что-то и понимаешь, что это изменит ход истории. Ты в порядке? Да, это тик. Я чешусь, когда нервничаю. Боже мой. Оно появилось в том же месте и в то же время. Но почему-то стало делать странные жесты лапами. Нет, этого не может быть. Оно танцует. Танцует как? Твою же мать. Что это? Что это было? Вертолет. С пилотом, пропеллером и все такое? Чувствую себя ужасно. Задай им жару. Давай потише, а то люди на нас смотрят. Она настоящий монстр. Назарларыңызға облыс аумағындағы 12-ші мамырға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мартөк ауданында ауа райы 16 градус жылы болады. Күн бұлтты. Алғада жауын шашын болмайды, сынап бағанасы 18 градусқа дейін көтеріледі. Бадамшада 12 градус жылы болады, күн бұлтты болады және Шалқар ауданында 21 градусқа дейін күн жылып, жауын жауады деп күтілуде. Рика телеарнасы ауа райы қандай болмасын көтеріңкі көңіл күй тілейді. Сіздермен болғанмен Алиса Аманова, келесі жүздескенше.